Кезінде кюнет болды ғой. Кюнетті де мен айтатын едім, қаншама адам күйініп кетті, осы күйіп кетті деген секілді. 40%-і кредит алып, сол проектқа кіреді. Сөйтіп, ана жерде кредиті қалады жабылмай, мына жерде алданып қалады. Армысыз, көрермен! АФМ Talks подкасты. Біз мемлекет басшысының «Заң мен тәртіп» нарративі аясында осындай халыққа пайдалы, көпшілікке қажет дейтін ақпаратпен бөлісуге осындай бір айдарды бастап отырмыз. Алғашқы шығарылымның қонақтары: Қазақстан Республикасының Парламент Мәжілісінің депутаты, «Қарсыз қоғам» жобасының жетекшісі Дәулет Мұқаев және де Қаржылық мониторинг агенттігінің өкілі Кенесары Бағбанұлы. Бүгінгі подкастты жүргізетін мен, агенттіктің ресми өкілі Ернар Тайжан. Сонымен, бастайық. Ең әуелі біздің көрермендерге мына 2025 жылдан бергі негізгі көрсеткіштермен таныстырып өтейін. Жалған инвестициялық жобалар туралы ақпарат таратқан 7000-нан астам интернет сайт бұғатталғанын ескертеміз. Одан бөлек, жалпы аудиториясы 276 мың адамды құраған Инстаграм, Телеграм желілерінде 43 чат-бот, жалған чаттар жабылды. Одан бөлек, 86 мыңнан астам азаматты тартқан 36 қаржы пирамидасының қызметі тоқтатылды. Бұл 2025 жылдан бергі көрсеткіш, иә, 2021-ден деп айтып отқан жоқпыз, иә. Енді бұл масштабты осы жерден де байқауға болатын шығар. Енді жалпы алған кезде 12,5 миллиард теңге сомасына мүлікке тыйым салу арқылы енді келтірілген шығынды өтеу қамтамасыз етілді. Айта кету керек, 2021 жылдан бері, енді осыдан 4 жыл бұрынғы статистиканы алатын болсақ, енді ол кезден бастап бүгінгі күнге дейін 100-ден астам қаржы пирамидасының жұмысы тоқтатылған. Демек, бұл шынымен де әңгімелесетін, пікір білдіретін, яғни өткір тақырып. Сондықтан да осыны бір өздеріңізбен ақылдасуға шақырып отырмыз. Кенесары Бағбанұлы, енді осыған алып қосарыңыз бар ма? Қазіргі кезде қаржылық пирамидаға қатысты ахуал қандай? Иә, қайырлы күн, Ернар мырза, қайырлы күн, Дәулет мырза, көрермендер! Жаңа енді өзіңіз жаңа статистиканың бәрін келтірдіңіз. Тағы да бір қоса айтарым, бұл жалпы мынау қаржылық пирамиданы ұйымдастыру, ол алаяқтықтың бір түрі болып есептеледі. Мысалы, бізде Қазақстанда арнайы бап бар, Қылмыстық кодексінде 217 бап бар. Мысалы, Россия, Ресей мемлекетіне келетін болса, оларда ол бап жоқ. Олар өзінің алаяқтық бабымен жауапкершілікке, қылмыстық жауапкершілікке тартады. Сол осы біздің мынау басқа мемлекеттермен қарағанда өзгешелік бар. Жалпы енді қандай қаржылық пирамида, қазір өздеріңіз естіп жатырсыздар, бізде мынау пресс-релиз беріп, халыққа көрсетіп жатырмыз қандай жұмыс жасалып жатқан, халықтың мүддесін қорғап. Жалпы бұл жерде былай естіп жатсаңыздар, неше түрлі қаржылық пирамида түрлері көбейіп кеткен сияқты да. Ол шынында да олар көп. Енді бұл кісілерде енді өмір дамып жатыр, қарым қатынас да, технология дамып жатыр. Өздеріңіз білесіздер, 4-5 жыл бұрын болмаған заттар қазір бар. Сол енді, бірақ сонда да ең бастапқы түрлерін айтып кетсем, ол бізде енді классикалық дейді ғой, ол енді баяғыдан келе жатқан. Ол жерде аса өзгеріс жоқ: екі адамнан алып келесің, тағы адамдар алып келесің, үлкен саған айтады, орысша айтқан доход дейді ғой, сол кірісті саған айтады. Агрессивный рекламасы бар, жаңағы жаңа өзінің признактары ғой. Екінші түрі жаңағы сетевой маркетинг дейді ғой. Жалпы солардың солар сияқты жұмыс істегісі келеді да, бірақ өзінің алаяқтық жолымен басқа мақсатты көздеп отырады. Үшіншісі мынау инвестиционный проекты дейді, инвестициялық. Сізге жалпы бір басқа елде айтады: мынандай мынандай завод салынайын деп жатыр Қытайда, Африкада алмазды өндірейін деп жатырмыз, табайын деп жатырмыз, сол жерге ақша салыңдар, немесе басқа бір шетелде, Америкада ма, не самокатқа сатып аласың, сол самокаттан сен күнделікті пассивтік түрде кіріс әкеліп отырады дейді да. Соны біздің енді халық былай қарасаң, енді сендіріп сендіріп айтады да. Біздің енді халық соған, біздің азаматтарымыз, кейбіреулер сенеді да, соған кіреді. Бірақ шынында да бұл активтар, бұл жұмыс бәрі ауада. Олар тергеу барысында анықталған, олар жалпы олар жоқ. Адамдарды алдаған, Иә, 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 сонда. Иә, сосын енді соңғы айтып кетерім, енді бұл тұтыну кооперативтері дейді ғой. Қазіргі тұтыну кооперативі жалпы ол ол заңды организация. Оны айтуға болмайды, бірақ оны адамдар басқа мынау ұйымдастырушылар қаржылық береді, соның формасын қолданып, тұтыну кооперативі арқылы адамдарды алдайды да. Бұл жерде мынау тұтыну кооперативінің бір қоғамға аса қауіптісі, бұл жерде мыңдаған адамдар келеді да, өйткені олардың мынау бағдарламалары былай бірінші мезетте бір пайдасы көбірек болып көрінеді да. Біздің адамдар соған, азаматтарымыз соған жиі жүгінеді. Бірақ соңында анау енді ол жерде де пирамиданың жалпы признагы ғой ол: сізге, сізден кейін келген адамның ақшасы арқылы сізге мүлік алынады, либо мүлік тіпті алынбайды да, сіз жылдап күткізіп қояды да сол жерде. Осындай сөйтіп анау оның өмір сүру үшін, ол жалпы тұтыну кооперативінің қаржылық пирамидасы, ол адам келіп отыру керек та, жүйелі түрде әрқашан келіп отыру керек сол. Дәулет мырза, осы тұста сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Енді жаңа Кенесары Балғынұлы айтып отыр ғой, бап та бар арнайы, енді бір екі мысал келтіріп, мысалы, Анголадағы алмаз мәселесін айтты, болмаса Еуропада самокатты жалға беру дейді. Ақылға қонымсыз нәрсе ғой, мысалы, бірақ оған адамдар сеніп отыр. Енді қаржылық сауаттылыққа қатысты түптеп келгенде соған әкеліп тұр ғой бәрі, иә? Енді жарнама ғой жаңағы компаниялардың. Естеріңізде болса, осы самокатқа байланысты менде анау мәжілісте арнайы депутаттық сауалда жолдаған едім. Рахмет сіздерге, сол жолдаудан кейін де әйтеуір сотталды, тергеу ісі басталды деген жаңалықтарды естіп жатырмын. Енді бұл да бір халықтың сауатын ашуға айналып келген кез, өйткені егер де оның дер кезінде алмағанда, алданатын адамдар да, артынан кіретін де адамдар өте көп болатын еді, иә. Әрине, қаржылық сауаттылықтың төмендігі біріншіден. Екіншіден, біз көп жағдайда оңай олжа іздегіміз келеді, тез байып кеткіміз келеді. Қоғамда сондай бір психология бар да. Мысалға, тіпті кейбір таныстардың өзінде айтсаң да, айтады ғой, жатып алып өзінен өзі бір ақша түсіп жататын сондай жұмыс тауып алсақ қой деген секілді, иә. Мысалға, ол сол бір психология. Кейбір адамдар айтады: «Ой, соған қай бір жетіскеннен кіреді дейсің, жағдай төмен». Негізі олай емес. Ол жерге қарасаңыз, кәдімгі бір мынандай адамдар болады: осы пирамиданы мақсатты түрде іздеп, басында кіріп алып, сол әйтеуір анау артынан тіркелген адамдардың ақшасына байып байып жағдайын жасап алып, сөйтіп бір мақсатты түрде іздеп кіретін азаматтар да бар негізі. Ол біліп тұрады ол пирамида екенін, ол адамның қос қос дипломы да бар, бірақ ертеңгі күні сол тергеуде көп жағдайда бір не болып шығады да, анандай сүттен ақ, судан жаңағындай таза болып, сондай бір шығатын да азаматтар болады. Әккі адамдар дейді ғой. Ал көп жағдайда жаңағы сол жарнамасын жасаған адамдар, болмаса сол бәрібір басында Ұйымдастырушы. тұрған ұйымдастырушылар сотталып, жаңа дүние мүлкі тәркіленіп жатады. Ал бірақ енді бұл жерде енді ойлаңызшы, сіз пирамидаға кірген, сіз бәрібір де екі адам, үш адам тартқан кезде өзіңіздің танысыңызды, досыңызды, жақын адамдарыңызды тартасыз ғой. Ол жерде ана бір кезінде кюнет болды ғой. Кюнетті де мен айтатын едім, қаншама адам күйініп кетті, осы күйіп кетті деген секілді. Сол кюнеттің де психологиясы андай еді ғой: сен бөтен адам емес, кімге ең жақын екі адамына байлық тілейсің, кімнің бай болғанын қалайсың, сол екі ақ адамды ғана шақыр, болды, басқа ешкім керек емес бұл жерде деген сияқты. Көрдіңіз бе? А ол жерде өздерін сетевой деп айтатын, бірақ құндылық басқа еді. Сетевойда құндылық ол тауар, дұрыс па? Мысалға, көп адам мынаны ажырата алмай жатады: пирамида не, қаржылық пирамида не, әлде желілік маркетинг не? Иә, желілік маркетинг арқылы табыс табуға болады. Ол жерде тауар бар, мысалға, тауарын пайдаланатын да. Мен де өзім кейбір желілік компаниялардың тауарларын үйде пайдаланатын жайттар бар. Ал пирамидада тауар жоқ қой, мәселе. Немесе тауар болса да, тауардың құндылығы, құны жоқ, өтірік тауар болуы мүмкін. Жаңағындай сізді бір иллюзияға нетеді, жаңа айтқандай, иә. Тартады, жақын. Африкадан алмас бар, немесе маған осы бір скай бір бәле деген тоже болды. Дубаймен көпір салу ма, метро салу ма, сонымен сонда айтады да. Криптовалютамен көп жиі кездеседі. Иә, біздікі, біздің қазақтарды алдау оңай екен. Ана бір шетелдің аттарын қоясың да, мысалға, ЛТД, жаңағы ТОО деген секілді, голд, бизнес бірдеңе екен сөздермен етсең, world деген, жаңағы әлем деген сөздерді пайдалансаң, ойлайды: мә, шынымен де Аз байып кетемін деген секілді. Одан кейін бұл жерде тағы да бір психология андай ғой: басында кіріп алған адамдар анаған тиіседі: «Сен қашанға дейін осы Қазақстанда жүре бересің? Қашанға дейін 100 000 айлықпен өмір сүре бересің? Қашанға дейін мынаның бәрі қымбаттап жатыр?» деген кезде өзін ақ бір күнде ақ бір оппозиция сияқты болып, ашуланып, бәрін тастап, сол компанияға қалай кіріп кеткенін де білмей қаласың да көп жағдайда. Бірақ адам түсіну керек: кез келген қандай қаржы пирамидасының өміршеңдігі қанша? Бір жыл шығар енді ары кетсе, мүмкін 2 жылға дейін ғана барар. Кейін оның барлығы анау ауа сияқты нетеді ғой, шардың әрбір не сияқты пирамида, жарылады, қаржы пирамидасының өзінің өмір сүру циклы бар ғой негізі, иә. Біздің енді агенттіктің мақсаты да осы ғой. Иә, соны қосып айтып жіберсем, рұқсат болса. Жалпы мынау Дәулет мырза айтып жатыр ғой жаңа, біз портреттің жөнінде адамдар, соны мен қоса айтып кетейін. Сол жерде біз талдау жүргіздік та. Осы енді біз енді адамды жауапкершілікке тарта бермей, превенцияға да жұмыс істеу керекпіз ғой. Өзіміздің мынау салымшылар кім, жәбірленушілеріміз кім, соны талдау жүргіздік. Былай қарағанда, біз салымшылардың 70%-ы әйел кісілер болып табылады. Сосын бәрі ойлайсың, может, үлкен кісілер шығар деп ойлайтын едік басында. Жоқ, 30 бен 50 жастағы кісілер. Сосын ойлайтын едік, сосын көп адамдар айтады ғой, қалай түсінбейді олар, неге ақшаларын салып жатыр деп енді. Бірақ жартысынан көбісінің жоғарғы білімі бар, жоғарғы білімі бар. Сосын бір тағы да бір қызық бір қызық жері бар. Көбісі ойлайды ғой енді, ақшасы көп, ақшасын қайда жібере алмай жүрген адамдар деп, енді құтырғандар деп бір кейбір кездер енді айтып қояды енді. Бірақ былай қарағанда, 40%, 40%-ы адамдар кредит алып сол проектке кіреді да. 40%-і кредит алып сол проектке кіреді. Сөйтіп ана жерде кредиті қалады жабылмай, мына жерде алданып қалады. Сөйтіп оларға екі есе ауыр ауыртпашылық болады да, біздің жәбірленушілерге, салымшыларға. Жалпы енді сіз мынау өмірлік цикл жөнінде айтып жатсыздар ғой. Енді жаңағы алаяқтар, олар да енді тұрмайды ғой бір орында. Олар анау проекттерін, ана заңды проекттер ұқсатып шығарады ғой. Жаңа олар қазір өзінің іс әрекеттерін екі түрде жүргізеді да: біреуі заңға ұқсайтын ретінде қылып, анау сетевой маркетинг товарын алып, қазір қиын емес қой товарды табу. Қытайға барасың да, бір заводпен келісесің де, товарын шығарып отырасың өзіңнің атыңмен, биркасымен, маркировкасымен, бәрімен не істеп отырасың. А екіншісі, олар уже мынау екінші программасына қарау керек та. Олар сол жерде адам шақыртады, сол жерде бонус бергізеді. Сол классикалық тұр ғой. Беретін сол бонус пайызын да қарау керек қой. Мысалы, қарайық, жаңа екінші деңгейлі банктер болмаса ұлттық банктің бізге рұқсат беріп отырған базалық пайыздық мөлшерлеме. мөлшерлеменің өзі максималды 18%. Оның өзінде анау ұзақ мерзімді депозиттерге, иә. А қалған орташа бір 15% десек болады, иә. Базалық мөлшерлеменің өзі 16,5%. Соның барлығынан кейін жылдық сенің бірінен 18 деп қарайықшы, мысалы. Одан кейін бар енді мына кәсіпкерлермен араласқан кезде, инвесторлармен араласқан кезде, олардың бір жылдық тауып жатқан пайызы 30, максимум 40-45-ке дейін ғана барады бір жылда. Ал енді мына пирамидаларды қараңызшы: сіз бір жыл түгіл, бір айдың өзінде пайыздық мөлшерлемесі 50, 100, 130, 150%-ға дейін асып кетеді, мысалға. Ал енді ол ондай дүниені көріп отқаннан кейін кішкене күмән болу керек қой. Немесе тура сол секілді, ойбай, сен 100 000 теңге сал, артынша 500 000 аласың дейтін болсақ, онда біз не үшін жұмысқа барып жүрміз бәріміз? 100 000, 100 000, 200 000 теңге сияқты миллион алып жатып отыра бермейміз, мысалға, иә. Бір ай бойы не үшін жаңағы жұмысқа барып келеміз деген сұрақ туындайды да, мысалға. Оған жаңа айтқандай, адамдарға сол иллюзия ғой, өздерінше бір не қойып алады: сен менің командамсың, мен сенің наставнигімін, скоро бүйтеміз, скоро үй көреміз, шетел көреміз деген секілді, иә. Адам алып кел, ана адам сол энергия, сол бір мақтаудың бір буымен өзі бір команда жинап, өзін бір кәсіпкер ретінде сезініп, сондай бір иллюзияда жүреді де, өкінішке қарай. Одан кейін енді мен бір нәрсені байқағаным: пирамиданың аттары шыға береді неше түрлі. Неше түрлі аттар бар енді осы уақытқа дейін, қанша бұрын осыны не дейді анау Америкаға итальяндық Понци дей ма, сол азаматымыз апарған ғой 19 ғасырда ма. Енді содан бері ол пирамиданың түр түр атауы болады, бірақ схемасы ғана бір да, жүйесі ғана. Үлкен пайыз береді, болмаса сол артынан адам келсе, тез байып кетесің деген, барлығы сол айналып келгенде тез баюға үгіттейтін нәрсе. Бірақ аттары ол неше түрлі бола береді сол қаржы пирамидаларын мысалға, бірақ жүйесі бір, формуласы бір, осыны түсіну керек Әрбір адамдар. пирамиданың сосын өзінің бір аудиториясы болады, байқайсыздар ма? Ана жаңа сіз айтпақшы енді, Кенесары мырза жаңа әлеуметтік демографиялық бір картинасын көрсете білді ғой. Көбіне жаңа әйелдер болды дедіңіз, иә. Оның ішінде сосын мына Дәулет мырза айтып отыр, ол қаржылық сауатсыз деп те айтуға келмейді, өйткені бір мысалдарда біз байқаймыз, тіпті 50 миллион салып, енді 50 миллион қолма қол ақшасы бар адам, мысалы, ол ақшаны табу үшін де уже біршама әрекет ету Дипломы керек. бар Дипломы адамдар бар, да жоғары жүреді ол білімді адам. жерде. Ол Сол кезде сұрақ туындайды. Сондай не сияқты, анандай, жарайды, бір тәуекелге барайын, болмаса тез Байып кетемін. байып кетемін деген бір жол іздейтін сияқты сол адамдардың көбі. Қандай, мысалы, енді сіз тергеу амалдарын жүргізген кезде қандай мысалдармен бетпе бет келдіңіздер? Жалпы, жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз да. Бұл жерде енді бұл шегі жоқ қой. Бұл кішкентай 1000 теңге, 2000 теңге сомасынан басталып, сіз айтқандай 100 миллионнан астам салымдар бар шынында да. Бұл жерде енді ол енді өмірдің жағдайы ғой. Тергеу барысында біз енді ол сомаларды көріп жатқанда таң қаламыз да, қалай деп сол ойланамыз, ойланамыз, неге болды, былай болды деп. Жалпы, бұл жерде сіз жаңа дұрыс айтып отырсыз ғой, бұл жерде алыстан ой, алыстан келмейді ғой қаржылық пирамида. Либо таныстары келеді, жақындары келеді, ағайын туыс келеді. Сөйтіп олар бір жақтан не істейді, олар да анау түсіндіріп отқан кезде кейбіреулер түсінбейді, что бұл жалпы бұл өзі пирамида екен. Олар іштей сенеді да, бұл шынында да бизнестік проект екен, жұмыс екен. Сол не бойынша жалпы бұлардың көбісі, мынау ұйымдастырушылардың бір қызық жерлерінде, бұлар ақшаны адам жинап алады да, керемет өмір сүреді да. Жалпы, атын айтамай ақ қояйын, бір пирамидада өзі жалпы 9 миллиард теңге тартқан ақша, соның 2 миллиардын казино ұтылған ғой, казинода ойнаған 2 миллиард теңгесін. 377 миллионға әлемді аралаған. Енді өздеріңіз қарасаңыздар, үлкен сомма. Баяғы курспен ол бір миллион доллардай. Жалпы сондай. Олардың көбісі, айтып отырмын ғой, барады да. Біз анау жақында бір ұйымдастырушыды Астана қаласында ұстадық та, сол бір күн бұрын барады да, өзінен жаңа Тойота Land Cruiser 300 сатып алады ғой. Соның бауырында ақшалай күйінде 945 миллион теңге ақша табамыз ғой, машинасынан, үйінен, жалпы. Қолма қол, иә. Қолма қол, орысша айтқанда наличными дейді ғой. Қолма қол 945 миллион теңге не істейді. Жалпы, бұл жерде айтып кететін мынау, енді өздеріңіз білесіздер, бұл жерде жалпы әр юрлицоның өзінің счеты болу керек, соған ақшаны беру керек, сол жерден төлеу керек. Соған мен біздің жалпы азаматтарымызды ескерткім келеді де, бір жағынан адамға қолма қол бермеңіздер деймін да. Ондай ол алаяқтардың бір белгісінің бірі. Сондықтан да сол жалпы осындай қызық Одан кейін тағы да бір мынандай екінші жағы бар ғой. Сен соны көріп біле тұра қоғамға жанын ашып, болмаса мен де сол үлкен аудиторияда елге айтам, ол дұрыс емес мысалға, иә, деген кезде дәл сол компанияға кіріп алған адамдар сені не істейді? Сені табалап, сені жейді. Ол Сен оңбағансың, сен көре алмайсың, сен қазақтың байып жатқанын көре алмайсың. Сен тіпті маған да жазады, иә, мысалы, сен өкіметтің адамысың. Мен талай кооперативтің адамдарымен бетпе бет келіп, тікелей эфирге де шықтық. Қаншама айттым, ақша салмаңдар, салмаңдар деп. Тіпті олар басшылары, кіріп алған адамдар маған неше түрлі сөздер жазып, мен қазір уақыт өте келе қаншама кооперативтерге сот жүріп жатыр мысалға, иә, сотталып кеткендері қаншама. Сол кезде әлі күнге дейін жазатын адамдар бар ғой: «Ай, Дәулет мырза, кезінде сізді тыңдауым керек еді, кезінде мен жаман сөз айтып қойдым, соны қайтарып алдым» деген сияқты. Тіпті соңғы жаңағы айтқан самокат HRT, сол кезде де депутаттық сауалын видеосын салдым ғой, сол жердің комментарийларын қараңыздаршы, тоже осындай әңгіме. Оңбаған, сен жаңағы депутат болып халық жаққа шыға ма десем, ана мынау дейді. Әй, сен көріп тұрсың ғой, ол ешқандай самокат жоқ екенін ол жерде, иә. Ол жай жаңа айтқандай иллюзия. Сонда тіпті жарайды, сіз шынымен де самокат болып, бірақ сізге түсетін пайданы, иә, мен мысалы экономист ретінде оны, иә, санаймын. Шынымен ондай пайда болмайды. Тіпті ана самокатын 24 сағат бойы тоқтамай ана сенің алған самокатыңды мысалы адамдар пайдаланатын болса да, оның табысы ондай емес. Ал бұл жерде рахат екен, сені самокатыңды ары кетсе 8 сағатқа ғана деп есептейді де, сонда үлкен-үлкен болса, оның ақша қайдан келеді? Ол бірінің салған, бірінің ақшасынан жаңағындай пирамидалық жүйемен келеді. Сондай бір екінші жағы да бар да адамдардың. Сосын сіз айтпақшы, әйелдер дедіңіз ғой, олардың несі болады? Чаты болады. Әйелдер сондай бір не болып кетеді ғой, белсенді болып, ол кезде ол осыны пирамида екенін тіпті сіздер де ресми түрде айтып жатса да, оны мойындағысы келмей, мен вот Ернар енді мен замандасым, құрдасым ғой, Ернарды да қаралап ана комментарийдің астында жатады мысалға. Біз біраз чатта жүрміз негізі. Сонда адамдар соған сенгісі келмейді. Бірақ кейін уақыт өте келе не істейді? Көзі жетеді, сенеді де, сосын қайтадан сізге жақын болғысы келеді. Ана салған ақшамды қайтарғым келеді, енді не істеймін, оның амалы қандай деп жатады да, мысалы. Осы Өте мәселені қиын ол. көтерейікші, өйткені бұл да мен, жаңа Дәулет мырза дұрыс айтып отыр. Қайбір осындай контенттегі, осы мазмұндағы, жаңағыдай посттарды көреміз, соның астындағы бәрінің жазатыны осы расымен де. Алайда енді көз жеткеннен кейін, иә, одан кейінгі механизмді түсіндіріп өтсек, Кенесары Бағбанұлы, осы көрермендерге кейін кеш болып қалмасын деген, иә, ниетпен ақша қайтару мәселесі. Иә, адам жаңылуы мүмкін. Біз қазір Дәулет мырза көтерген кәсіби салымшыларға бөлек тоқтаймыз. Өйткені ол кісі жаңа оның бұл тақырыпты бір шолып өтті. Кәсіби салымшылар олар бастапқы уақытта біледі, иә, бәрін. Не нәрсеге кіріп жатқанын, қандай жаңағыдай тәуекелдер бар екен, баптың бар екен, бәрін біледі. Олар тек жаңағыдай бірнеше пирамидадан пирамидаға көшеді, қатынап жүреді. Соңынан былайша айтқан кезде жаңа салымшылар ақыр соңында осындай мәселеге тап болады. Дегенмен енді мына қаржы пирамидасына, жаңа алаяқтықтың құрбаны болғанда көз жеткен адам ақшасын қалай қайтарып алады? Осы механизм көпшілікке түсініксіз деп ойлаймын әлі де. Иә, жаңа механизмді айтпай тұрып, мынаны жаңа Дәулет мырза айтып кетті ғой, адамдар сенбей тұрады деп, бастапқыда сені неше түрлі жаман сөздер айтып, Қаралап. Қаралап. Жерден алып Бұл жерде жерге салып былай ғой, жатады. Басында шынында да адамдар өздері сенеді ғой, анау проект ол шынында заңды проект, біз оларға кедергі жасап жатырмыз, мемлекет, егер біз болмағанда олар құлпырып керемет болып кететін еді ол проект деп. Сосын анау күдіктілер, ұйымдастырушылар, қасындағылар соны айтады ғой. Бұлар тоқтатпаған кезде біз керемет, сіздердің ары қарай ақшаларыңызды ала беретін едіңіздер, сөйтіп одан сайын алдай береді да адамдарды. Бірақ содан кейін оның бәрін біз тергеу кезінде бәрін көрсетеміз, бұның бәрі өтірік екен, фикция екен, бәрін көрсетеміз, оны дәлелдейміз, сосын барып көздері ашылады ғой. Сол енді механизм былай былай бар да, кейбір жәбірленушілер, салымшылар бірден келіп арыздарын жазып, жәбірленуші болып танылып, азаматтық талаптарын беріп, тергеу амалдарына қатысып, жауаптарын беріп жүреді. Бірақ кейбір басқа екінші категория, олар жалпы жазбайды да, оларға бәрі все кешірдім дейді да, болмаса жазбайды да. Оларды біз айтамыз да, анау ұйықтап жатқан салымшылар дейміз да. Олар айта беріңіз. Иә, соны олар сөйтеді. Екіншісі бар. Үшіншісі жаңағы сіз айтып кеткендей кедергі жасап, ананы қорғап, ана күдіктілерді. Енді мынау механизм бойынша жаңа бірінші категорияны айтқанда жалпы айтып кеттім. Біріншіден, жәбірленуші ретінде сіз арыз беру керексіз, сізді жәбірленуші ретінде таниды. Сосын онымен бірге азаматтық талабыңызды бересіз. Мысалы, сіз 1 миллион теңге ме, 2 миллион теңге ме, бір соманы салсаңыз, сол берген сомаңызға сізді жәбірленуші және азаматтық талапкер ретінде таниды. Сосын ол іс тергеліп, үкім шыққаннан кейін сот не ана күдіктінің сотталушының іс әрекетін саралап, азаматтық талабыңызға жауабын береді, қанағаттандырады немесе қанағаттандырады, жалпы қанағаттандырады әрдайым. Сосын содан кейін ол өзінің Өзінің процедурасы бар, әрбір процесі. Оны сіз ана исполнительный лист дейді, соны алып уже егер залалды өтейтін біз тыйым саламыз, мүлікке тыйым саламыз. Егер сол залалды өтейтін ақша, мүлік болса, сот орындаушылар анау айтады, исполнительный, атқарушылық іс жүргізу дейді, соны қозғап, сол атқарушы іс жүргізу процесінде соны қайтарылып береді, өндіріп. Жалпы енді бір мысал келтіріп кетейін, атын айтпай ақ қояйын. Бір қаржылық пирамида болды. Жалпы біз ол жерде 500 мың доллар тұратын криптоактивті тыйым салдық. Біз 2022 жылдан бастап Binance пен басқа да крипто биржалармен меморандумға қол қойып, бірге жұмыс жасаймыз. Бұл бойынша басқа мемлекеттерде ондай мүмкіншілік жоқ, мынау Орталық Азияда. Бізде бар осы қазіргі уақытта. Бізге, біздің бүкіл сауалдарымызға, бүкіл неге, талаптарымызға тез жауап береді. Біздің анау тыйым салынады олардың. Сол пирамиданы атамай ақ қояйын, 500 мың долларға жуық криптоактивқа тыйым салдық. Залалдың бағасы қылмыстық іс бойынша 100 мың, 125 миллион теңгедей. Жалпы анау біздің енді криптоактивті тыйым салдық қой, ол залалды өтеуге толықтай жетеді. Сондықтан да біз оны біздің жәбірленушілермен, өзіміздің азаматтарымызға түсіндіріп жатырмыз. Ол қазіргі жұмыс жүріп жатыр, жалпы процесс сондай. Ал арыз бермеген күнде, иә, мысалы, сіз айтып отырсыз ғой, жаңағыдай қайта кей күдіктіні қорғаштайды, жаңа ұйықтап қалған деп салымшыларды атап өтті өзі терминде. Бұл тұрғыда, мысалы? Бұл тұрғыда енді біз әрдайым, біздің агенттік анау енді қатты айтылса да, айтылмаса да, елдің мүддесін қорғауға жұмыс жасап жатырмыз шынында да. Сол кезде біз мынау бүкіл салымшыларды мынау айыптау актісінің көлеміне қосамыз да мынау кісілердің бәрі. Сондықтан да үкім шыққан кезде бүкіл мынау салымшылар сол үкіммен бірге шығады. Ертеңгісі күні анау азаматтар келеді ғой бізге, ну, шамалы уақыттан кейін. Енді біз анау кісі, ұйымдастырушы сотталып кетті, ол өзінің жазасын өтеп жатыр атқару жүйесінде. Енді оны қайтып соттамайсың ғой. Сондықтан да анау үкімді көрсетеміз. Осы үкіммен егер сізде талабыңыз болса, азаматтық ретінде, процесстік ретінде барып соны өндіріп ала аласыз деп түсіндіреміз. Сол жалпы. Жаңа адам типтерін бөлді ғой, сол екінші типтің ішіне айтқым келеді де. Мысалы, ол жерде андай азаматтар болады, күйеуін айтпайды. Жаңа әйелдер дедік қой, күйеуін айтпайды, сосын күйеуі білсе, жанын шығарады енді. Былай өздері жазуы бойынша, иә, ойбай, мен кредит алдым, білмесін енді. Әйел адам не істейді енді? Үйде отырып, сол байығысы келді, декретте отырды. Жаңағы статистикаға қарайтын болсақ, иә, сондай әңгімелерін айтады. Мысалы, мен де айтамын ғой кейде, енді жазсаңызшы, арыз жазыңыздар десем, ойбай, мен ата енем естісе не болады? Одан кейін екінші неде, сол мемлекеттік қызметтегі адамдар да бар. Мемлекеттік қызметте ол айтады: ертеңгі күні мен мынаны айтсам, қазір шығарсам, мен үшін ол позор болады, мені қоғам, мысалға, жаңағындай басқаша көреді. Енді дипломым бар, не бар, мынандай мемлекеттік қызметте жүрмін, жұмысыма нұқсан келеді, айналамдағылар мені енді мазақтайды деген сияқты ма, сондай бір немен, оймен жүргеннен кейін ол шынымен арыз жазылмай қалады. Ал жаңағы адамдар бар, үшінші, олар сол до конца барады, сені атаковать етіп, бүкіл жерге, тіпті мынандай заказдар дейді ғой, арнайы ақшасын төлеп, басқа блогерлерге жаздырып, сонда ана қоғаммен басқа адамдардың пікірін өзгертуге ат салысады да. Ал шынымен бірінші типтегі адамдар ол соңына дейін барады, соңына дейін өзінің ақ екенін, болмаса алданғанын, болмаса шынымен де ол пирамида екенін түсініп, керісінше көмектеседі. Ол мынау алаяқтардың несіне, сотталуына жақсы көмектеседі. Сондықтан енді қандай да бір ресми шешім шыққаннан кейін мен үнемі айтамын елге, керісінше сол сот процесінің ашық, анық қанық әрі тез жүруіне сіздер өз үлестеріңізді қосыңыздар деп. Блогер демекші, Дәулет мырза, енді өзіңізді біз аудиториясы бар біраз адам сізде оқитынын білеміз. Оқырмандарыңыздың алдындағы Жауапкершілік мәселеге келейікші. Мысалы, енді мына бір бүгін пирамидалардың атын атап жатқан жоқпыз, дегенмен бір екі пирамиданың астында жұртшылықтың, белгілі бір өнер адамдарының, белгілі бір блогерлердің аттарын комментарийға қалдырып жатқанын көреміз, иә. Оны жаңағыдай елемеу мүмкін емес, өйткені аттары жазылып тұрады. Осыны біз оған қарап сендік қой, біз оған қарап жаңағыдай ақшамызды салдық қой деген сияқты. Енді бұл тұрғыда танымал адамдардың жауапкершілігіне қатысты айтасыз? Енді қараңыздар, жалпы қаржы пирамиданың танымал адамдар жарнамасын жүйелі түрде жасайтын болса, енді оған заң бар ғой, мысалға, білесіздер, иә. Вайнер, блогерлар да сотталып, өз 2022 жазаларын жылға дейін, иә? өтеп Иә, жатқан азаматтар бар. Қателеспесем. Одан кейін енді менің өз басымда да өтті, тіпті қаржы пирамидасы емес, мына құрылыс компаниясында жарнамасын жасағанға қазіргі кезде айыппұл. Міне, осы заңды жақында ғана сенаттан өтіп, біздің енді жұмыс тобында болдым ғой мен өзім соның инициативасы болып, өйткені кезінде мына Алматыда да бір құрылыс компаниясы маған: «Ой, сізге бартерге үй береміз, сізге жарнамасын жасап берсеңіз», — деп. Ол жерде енді мынау үйдің документін уақыт өте келе аламыз, жаңағы мемлекеттік гарантияны, сөйтіп сөйтіп алдап келді де, ол жерде бірнеше танымал адамдарды енді сөйтіп пайдаланғаны бар. Бірақ енді ол заң тұрғысынан ол қаржылық пирамида емес еді, жаңағы құрылыс компаниясы еді де. Енді пирамидамен ара жігін ажыратып алатын болсақ, иә, мысалға, мыналар неге сотталмады деп те кейбір адамдар да жазып айтып жататындар бар, өйткені танымал адамдар болған. Өйткені шыны керек, жақсы ұсыныстар болады, бартерлік немесе сізге жеңілдік жасаймын деп. Әйтпесе маған да Алматыдағы екі бөлмелі үйді 18 миллионға жеңілдікпен бермекші болған. Кейін мен жаңағы уақытын бөліп төлеймін деген кезде де, мысалға, оның бәріне олар рассрочка дегенде де келісіп тұрды, мысалы, көрдіңіз ба? Осындай да жағдайлар болады. Танымал адамды бұл жерде тек қана пайдаланады, сөзін ашық енді. Өйткені бәрібір де мен қаншама адам, мына өнер адамдарының арасында жүрген, олар сенгіш болады, аңғал болады. Ондай жаңағы ненің басы қасында көп терең зерттеулер жүргізбей жатады. Бірақ қазіргі не бойынша, мынау пирамида болатын болса, ол сотталады. Ал мына жаңағындай құрылыс компанияларына қатысты болса, онда қомақты айыппұл арқалайтын болды. Жалпы мынау 2022 жылы мынау қаржылық пирамидаға жарнама жасау бабы күшіне енгізілді. Содан бері бізде жыл сайын адамдар жауапкершілікке тартылып жатыр, оның ішінде де әйгілі адамдар бар жалпы. Бірақ қазіргі айтып өтетін, қазіргі блогерлар да, әйгілі біздің азаматтарымыз да, сол норманың өзі бір дисциплина қалып келді да. Өздеріңіз білесіздер, оның алдында анау әйгілі екі кино актері, блогерлар ұйымдастыру ретінде сотталып кетті. Содан кейін біздің енді блогерлар, әйгілі азаматтарымыз шынында да уже реклама түскен кезде уже ойлана бастады, қарап, зерттеп оны. Ол енді шынында да заңды дисциплина қалып келді да біздің азаматтарымыз. О да жақсы, айтып кететіні бар, өйткені көп блогерлар бізбен, өзіңіз, Ернар мырза, білесіз, қаншама қоғамдық жұмыс атқарып жатырмыз мына превенция жағынан, иә, адамдарды ескертіп, не істеу керек, мынау қаншама өздеріңіз біздің парақшамыздан көре аласыздар. Жалпы сол блогерлар қазір керісінше бізге қолдау көрсетіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер, анау Динара Саржан ханым, Сека Вайнс, басқа да миллиондаған Дәулет аудиториясы, мырзаның өзі де сіз, көмектесіп Дәулет мырза, қаншама енді осының бәрі қолдау ғой. иә иә Ол шынында да елдің, халықтың мүддесі ғой деймін да. Бұл жерде енді бір әлеуметтік жауапкершілік қой негізі. Иә, жалпы анау енді анау жарнама бойынша 217 прим 1 бабы қылмыстық кодекс. Бұл жерде анау соцсеттің СММщиктары, анау рекламаға со түсіп, соны жария, соларды ең басты соларды тартып жатырмыз. Олар ана біліп тұрып, соны ана таргет дейді ғой, охватын жасап, соны таратып, адамдарды алдап, сондай теріс іс әрекеттер жасайды да. Сол бойынша өздері Заңды жауабын бір нені байқадым да, әр блогердің өзінің бір фанаттары болады негізі ше, оны аудиториясы. Аудиториясы соған сеніп, жаңағындай әрбір мына лайк басып, пікір жазып, енді ол азамат ондай шақырғаннан кейін, әрине, сеніп қалатын да жағдайлар өте көп кездеседі. Одан кейін мен айтам, білмеймін, бір әлем бойынша бір алданатын халықтардың рейтингі шықса, біз қазақтар бірінші орында шығатын шығармыз деп кейде ойлаймын. Енді ондай рейтинг жоқ, өкінішке қарай, бірақ біз алдыңғы қатардамыз. Тіпті кейде болады ғой, «Мен тағы да алданып қалдым» деп хат жазатын азаматтар болады. «Тағы да алданып қалдым». Мен айтамын: «Сіз тағы да алданатын бұрын қайда едің?» Содан бір 2-3 жыл бұрынғы оқиғасын жазады: «Осындай бір компанияға ақша салып едім, ол бүйтіп қалды». «Енді бұған не үшін салдыңыз?» «Енді мен ойладым, осы ана жол жолым болмады, осыдан мен жақсы жолым болып кете ма» деген сияқты. Сондықтан білмеймін, енді сондай да алдануға бейім адамның да типтері болады. Мынау жалпы, Ернар мырза, мынау енді превенция дейді ғой. Біз енді қазір бүйтіп ойлайсыздар да, бүйтіп әлеуметтік желіде, бұқаралық ақпаратта пирамидалар көп, жаңалық береміз. Ол пирамиданың көбейгені емес, ол біз бізде жұмыс жасап жатырмыз да, бастапқы кезде өмірлік циклі дейді ғой, соның ең бастапқында соны жоюда басты мақсатымыз. Оларды анау бұрынғыдай жайып, күтпей, жайып, иә. мыңдаған Тамырын адамды тереңге жинап жайып. алып, ол сосын жарылып, ол сосын әлеуметтік бір дисбаланс қалып келеді ғой қоғамда. Соны қаншама адам, ол көз жасы, өмірі, тағдыры, соған жеткізбей, қазір енді біздің төрағамыз Жанат Қалдыбекұлы басты мақсат қойды, оны толықтай өз жеке басым, біздің әріптестеріміз қолдайды. Пирамиданың признагы көрінді ма бастапқыда, бірден шара қолданамыз, күтпейміз. Біз мұрт қателік жасап қалуы мүмкінбіз, бірақ біз қате жасайық та, бірақ халық оны қателеспейді. Халық қателеспейді да сол кезде. Ладно, біз таяқ жерміз дейміз да, мүмкін енді бір, дұрыс мақсатта жұмыс істеп жатырмыз ғой жалпы. Сондықтан да, бірақ қазір ондай оқиғалар болған жоқ, құдайға шүкір. Жалпы бүкіл кірген мынау проекттеріміз шынында да заңсыз алаяқтық, қаржылық пирамидалар болып шығып жатыр. Күтпейміз біз. Мысалы, жақында бір тұтыну кооперативін не істедік, олар бастамай жатып оның іс әрекетін жойдық біз, бастамай жатып уже. Өйткені мынау қылмыстық бап 217-ші, оның формальды состав, құрамы дейді. Ол жерде последствия дейді ғой орысша айтқанда, керек жоқ та. Оны ұйымдастырды ма, болды, осы бізге жеткілікті. Осыны айтып кету керек. Тұтыну кооперативінде болды ғой неше түрлі, жаңағы Асар, Шаңырақ, Береке, жақында сіздер Аманатты да шығардыңыздар, иә. Мысалға, бәрін елге айтып жатырмыз: пайызсыз баспана жоқ, түсінсеңіздерші. Мысалға, 20 жыл дейді де, пайызсыз бір ғана құжатпен деген сондай жарнамалар жүреді. Бөліп төлеу немесе жаңағындай не еді, кредитный историяға қарамайды деп. Мен қараңызшы, банктің өзі сізге жаңағы айтқандай, тіпті Отбасы банктің өзі ең төмендетілген мына мемлекеттік бағдарлама деген өзіне 7-9 пайызбен береді. Сіз 3 жылдан, 4 жылдан артық жинасаңыз, 5 пайызбен. Міне, өлді деген өзінде де жаңағы үстінен қосып беретіні бар да. Мысалға, одан кейін тіпті, жарайды, сіздің бай танысыңыз болса да, 20 жылға сізге ешкім ақша бермейді ғой. Ал енді 0% деген не деген май шелпек? Менде бір шетелдің несі болды, кооператив, жаңағы жаңағы айтқандар емес, атын ұмытып қалдым қазір, мүмкін есіме түссе айтамын. Шетелдік болды. Best Home ба, Best Way? Best Road. Best Road, в общем, сондай бір не. Иә, сол Best Road. Best Way бір, иә, best, иә. Бірдеңе best деген сөзі бар. Енді мен сізге айтайын, иә. Мен самолетте отырдым, екі әйел, мен билетім ортасында болып қалды да, 1,5 сағат бойы ұшқанша мына жолда, иә, Алматы мен Астана, екі әйел екі жақтан сол тұтыну кооперативін айтып келді ғой жаңағындай. Соны кәдімгідей мен бүйтіп, енді ол кезде де менің нем жоқ, енді жаңағы айтқандай, Отбасы банкке жинап, алғашқы үйді алайын деп жүрген кезім. Ойланып қалады екенсіз, ана екеуі екі жақтап сені 1,5 сағат бойы түсіндірген кезде. Бірақ мен оны түсініп отырмын да, 20 жылда ешқандай 0% ол кооператив. Ол сол жерде мен енді айтамын ғой, бізде мынандай жолы бар, мынандай жолы бар. Мен айтамын: «Жақсы, мен 2 жыл ақша салғым келмейді, күтпейтін болсам, не істейтін, не істейін?» десем, онда сіз өзіңізбен бірге Первоначальный взносы бар, екі адам алып келіңіз, үш адам, яғни андай нелерін жасап қойған, бастапқы жарнамен немесе жарнасыз деген түрі. Қысқасы не, ол жерде адам әкелесің ба, сен үй алуың тезірек болады. Сонда адам, әр адам ойлану керек те, мен не үшін тез үйді тез алып кетіп жатырмын? Яғни мына жаңағы Кенесарының салған ақшасымен, Ернардың салған ақшасымен мен өз үйімді алып кеттім ғой деп ойлану керек те. Көрдіңіз ба, менің үй алуыма, мысалға, төрт адамның ақшасы кетті делік. Ал енді сіз үй алу үшін сіздің артыңыздан тағы төрт адам, сонда күтіп отырған кезек қанша адам болады? Сөйтіп сөйтіп көбейіп кетеді ғой. Мысалға, бір кооперативтерде 16 мың адам дейді күтіп жүрген, бір кооперативтерде 20 мың, 27 мың адамға дейін жеткен мысалға. 86 мың бар. 86 мың, мінекей, рекордтық көрсеткіш, көрдіңіз бе? Мен жаңалықтардан оқығанын айтып жатырмын. Сосын ана кейбір адамдар: «Сонда бұны не, компанияны ашып қойып, өкімет қайда қарап отыр тайраңдатып?» – дейді де. Мысалы, кешіріңіздер, ИП ашсаңыз да, ТОО ашсаңыз да, ешқайсысы пирамида деген ОКЭД жоқ қой бізде. Мәселе сода ғой. Барлығы жаңағындай бір компания, бизнес, болмаса бір проект, бірдеңе қылдырып, жоба қылдырып ашады сол нелерін, ОКЭДтерін. Ал бізде ол пирамида толығымен запрет, яғни оны өйте алмайсың. Ал енді сен ол налоговыйға ОКЭД болып, ана басқа компания болып тіркелгеннен кейін, оны сені пирамида екенін дәлелдеу үшін де біраз уақыт кетіп қалады негізінде. Бірақ сен біліп тұрасың, оның белгілері бар екен. Бірақ оны жаңағы халық өзі арыз жазу керек, иә, өзі жаңағындай бір қоғамдық резонанс болып, ақшасын алмай жатқан кезде ғана өзі сөйтеді ғой. Ал енді ана бір ақшасын алып, майшелпек болып жүрген кезде ешкім неткісі келмейді ғой оны. Жалпы Бұзғысы келмейді. Иә, анау жалпы тұтыну кооперативтері бойынша көбісі адамдар сұрақтар қойып жатады да бізге: мынау неге заңсыз ол? Ол жерде жаңа айтып отырмын ғой, тұтыну кооператив ол мынау организация ретінде Азаматтық кодексінде бар ол. Ол бірақ оның мынау заңды бұзып, алаяқтар сол тұтыну кооперативін, қаржылық пирамидасын ұйымдастырады да. Бұл жерде Сол заңды айналып кетеді ғой мәселе. Бастап, мысалы, мына бүкіл біздің тергеп жатқан тұтыну кооперативтерінің мына құрылтайшыларын қарасаң, құрылтайшы, учредительдер дейді ғой, құрылтайшыларын қарасаң, заң бойынша бүкіл пайщиктар, бүкіл салымшылар, солар құрылтайшы болу керек. Мысалы, 10 мың ба, 10 мың адам құрылтайшы болу. Ол не үшін? Өйткені мынау адамдар, ол кооператив деген не? Ол адамдар бірігіп, өзінің материалдық, нематериалдық өмірін жақсарту үшін соны ұйымдастырады. ЖСК бар, құрылыс кооперативі. Иә. Мысалы, біз 10 мың адам бар ма, 10 мың адам, сол олардың бәрінің құқықтары бірдей. Анау қазір директор ол жай жүрген менеджер ғой, жай жүрген менеджер. Бірақ егер мынау уставтарына қарасаң, үш төрт ақ адам сондай да. Мен айтамын, біз айтамыз, бас сол тергеп жатқан кезде: «Қайда мыналар?» – дейді. Сол жерде адамдар алданып қалады. Сосын жалпы мына кооператив мынау мүлік сатып алған кезінде көбісі бүйтеді. Мысалы, Ернар мырза, сіз сатып алдыңыз ба, мүлік сізге береді, сіз өзіңіз там, сізге керемет условия береді ғой олар. Келесіз, біз сізге мынау бастапқы вступительный взносын төлеңіз, қалғанын біз сізге 7 жылға, 10 жылға береміз. Сіз ойланып кетесіз. Сөйтеді да, сіз сөйтіп сөйтіп жалпы алған азаматтар бар. Бірақ ол, бірақ қаншама адамның, халықтың ақшасына жиналған мүлік ол, оны ескеру керек қой. Сіз алдыңызда мынау сіз, сіздің өзіңізге тіркеледі, атыңызға кооперативтің бар болғаны залог дейді ғой, сол ғана қойылады да. Бірақ егер сіз сіз ай сайын ақшаңызды төлеп отырсаңыз, иә, сізге қандай сұрақ? Ертең кооперативтің мынау бүкіл мынау обязательство дейді ғой, егер кооперативке ертең сұрақ туындаса, олар осы жерде де алдайды да азаматтар. Біз айтады: «Біз мынау мүлкіміз бар, осы мүліктің бәрімен сіздерге керек болса, жауып тастаймыз сұрақты», – деп. Қарыз, қарыз қазір и бір момент бар да, заң бойынша егер сіз, айтады ғой, добросовестный должник дейді ғой, сіз егер ай сайын ақшаңызды төлеп отырсаңыз, сізге ешқандай сұрақ туындамайды. Сіз өзіңіздің алған қарызыңызды бүйтіп ай сайын төлеп, жыл сайын төлеп, анау мүлкіңізді алып, анау залогын шешіп тастасаңыз болады. Бұл жерге де қарау керек. Сосын мынау страхование, заң бар, о взаимном страховании деген. Бұл жерде мынау тұтыну кооперативтары өйтіп ақшаны беспроцентно беру үшін ол РФР-ға тіркелу керек. Олардың мынау тұтыну кооперативтен ешқайсысы тіркелмеген. Ол жерде заңды талаптар бар да жұмыс. Бұл алаяқтар Бұны әдейі бұзып, адамдарды алдап, сондай басты мақсатты көздейді. Бұл жерде айтып отырмын ғой, жалпы тұтыну кооперативі ол жұмыс жасауына болады. Ол әлемдік практика. Біз басында ойлайтын едік, мынау қалай бұл мүмкін, алып тастау керек шығар мынау. Иә. Сол бар нәрсені олар басқа жағынан бүйтіп айналып, басқа көшемен келіп тұрады ғой, мысалға, алдау үшін. Жаңағы неден әңгімеден әңгіме шығып, мысалға, бір кооператив келді ғой маған да. Саған осы Астанадан қалай, қандай үй қалайсың? Коттедж болса, коттедж, суммасын 200, Реклама үшін ба? 300 миллионға дейін көтерді. Жоқ, реклама болғанда сен жаңағы Отбасы банк жайлы айтпайсың, елге 7-20-25 бағдарламасын айтпайсың. Енді ол кезде «Баспана» хит бағдарламасы болды, жалпы мына мемлекеттік «Нұрлы жер» бағдарламасы, вообще ештеңе айтпайсың. Тек осы біз туралы да айтасың. Біз саған сол осы Астанада 200-300 миллионның үйін, коттеджін береміз дейді. Мен енді көріп тұрмын ғой, ол жерде система, жүйесі дұрыс емес, мақсатты түрде ол айналып келгенде халықты алдау болып табылады да. Соны мен одан отказ бердім, мысалға. Сондықтан көрдіңіз ба, жаңағы айтты ғой, мен ол жерде айтқаным бар: мен бәрібір халықтың ертеңгі күні жылап жинап берген сол ақшасына бәрібір маған сол аған үй алып беріп отыр. Мен ол үйде бақытты бола аламын ба деймін де. Мен, әрине, ол үйде өзімді бақытты сезіне алмаймын. Сондықтан ондай нәрсені мен үзілді кесілді қарсымын. Одан да сол мемлекеттік бағдарламамды айтып, елдер тіпті сол ипотекаға алса да, 50-де 50-мен алса да, наличкамен алса да, мен сол осы бағытты таңдаймын, ренжімеңдер деп мен сөйткенім бар еді. Енді жаңа тұтыну кооперативтері да, былай айтып отырмын ғой, осы қаржылық пирамиданың ішінде ең көп зардап шегетін түрі бұл тұтыну кооперативі болып табылады. Өйткені салымшылардың саны мыңнан астам да, 9000 жаңа айтып кеткен кооператив, мысалы. Сол 9000 ішінде кішкене ғана адам мүлік алған, кішкене ғана, 9000 адамның ішінен. Жалпы тағы да бір жақында бір тұтыну кооперативін іс әрекетін жойдық та, сол жерде 15 мың, өздерінің айтылған бағдарламасы бойынша 15 мың адам алу керек болған ғой мүлікті. Соның тек қана екеуі ма, біреу ғана алған ғой. 15 мың адам алу керек болған, бірақ соның біреуі ма, екеуі ғана. Сол енді бұл өзі айтылып тұр ғой. Сонда бұл жерде тұтыну кооперативін адамдар ойлайды ғой, біздің азаматтарымыз, басты назар аударғым келеді, біздің азаматтар, олар мынау бір жаңа Дәулет мырза айтып кеткен бір квартираны алу үшін бірнеше адамның ақшасын алып келеді да олар. Өйткені жарнаға сіз миллион саласыз, біреу 2 миллион, ол жерде тұрақты не де жоқ. А сен сала бер, кейін бөліп төлейсің ғой, ана үстінен қоса бересің ғой, сөйтіп өзің бір қиялдап жүре бересің да. Ол жерде бір бөлмелі, екі бөлмелі үйді алам дейсің да, келісім шартқа сөйтіп жазып қояды. А бірақ ол келісім шарттың ешқандай бір заңдық күші жоқ. Мына жерде уақытымыз шектеулі. Енді кәсіби салымшылар туралы бір ауыз айтайық, өйткені ол да өте маңызды. Қаржылық пирамида туралы айтқан кезде кәсіби салымшылар айтпау мүмкін емес, иә. Өйткені ұйымдастырушыдан бөлек, қазір біз практикадан көріп отырмыз, иә, Кенесары мырза, бірнеше пирамидада бір адамның аттары жиі жиі шығып тұр, иә. Енді оларды жеке кәсіби салымшылар деп жеке термин атауда ойлап тапқан сияқтымыз, иә. Иә, мынау енді кәсіби, енді бұл бізде тергеуде бүйтіп айтылатын термин ғой. Жалпы мынау қазіргі тартылып жатқан ұйымдастырушылардың көбісі, шынында да керек болса, ол кәсіби салымшы ғой баяғыдан келе жатқан. Бір жерде үлгеріп қалады, басында кіріп, Иә, иә, кішкентай ақшамен кіреді, сосын қомақты ақшамен шығады. Ол біліп тұрады. Біліп тұрады. Біліп Ол тұрады. біледі. Ол біз анау анда санда кәсіби салымшылармен жұмыс істейміз ғой. Енді оларға түсіндіріп жатамыз, осылай осылай, бұл пирамида. Ол бәрін біліп тұрады, бірақ іштей біліп тұрады да, бірақ сізге қарсы айтып, басқа өзінің дәлелдемелерін көрсетіп отырады да. Немесе олар бірден айтады: мынау енді ашылып жатыр, басында кіріп ал, енді ашылып жатыр, басында кірсең, жасап қаласың, істеп қаласың. Енді көп пирамидалардың мынау салған ақшасының қайтымы бір 4-5 айға есептеледі ғой. Сіз ақшаны саласыз, төрт ана бірден пайызын берді, беріп отқанда 5 айдан кейін сол ақшаң қайтып келеді. Сонда айтады: мынау қазір басында тұрмыз, бұл жоқ дегенде бір жылдай істейді, соны жасайтын жасап қал, істейтін, сондай бір нелері бар. Енді кәсіби салымшы деген деген ол енді әр жағдай әртүрлі ғой, қарау керек. Пирамида іздеп Егер ол жүретіндер бар. офис ашса, егер анау адамдардан ақша тартып, кейбір ақшасын өзіне қалдырып, басты бөлігін ұйымдастырушыға жіберсе, адамдарды шақыртып агитация жасаса, адамдар оны тыңдап кіріп, анау соцсетте, әлеуметтік Тікелей жүйеде, эфир, TikTokта жүрсе. Реклама жасап, адамдарды шақырса, оны енді қылмыстық кодекстің 217 бабының өзінің белгілері бар ғой, құрам болу үшін. Сол белгілерін біз қараймыз: мынаны істеді ма, істеді, мынаны істеді ма, істеді, мынаны істеді ма, істеді, адамды алып келді ма, алып келді, ақшаны жартысын алып, жартысын берді ма анау ұйымдастырушы, берді. Соның бүкілін қарап, егер сондай белгілер болса, ол қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Оны біз Ондай практикада бар ғой, иә, бізде? Әрине, бар ондай. Жақсы, рахмет. Менің ойымша, біз негізгі сұрақтардың басын шолып өттік. Енді қаржы пирамидалары туралы айтқан кезде, алаяқтыққа қатысты айтар болсақ, оны бір сағатқа сыйдыру мүмкін емес. Дегенмен біздің мына бүгінгі айтқанымыз бізді көріп отырған көрермендерге пайдалы болды деген ойдамыз. Енді барынша бүкіл жерде, ең қымбатты көрермен, таратып, осындай бір пайдалы мамандардың кеңестерін өз жақындарыңызға, жаңа бір чаттарға, көпшілік отыратын орындарға таратуды ұмытпаңыздар, бөлісіңіздер, лайк басыңыздар. Енді АФМ Talks айдарында дәл осындай подкастта келесі кездескенше дейміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыз.